Армысыз ағайын, эфирде бойтұмар хабары халқымыздың атадан балаға жалғасқан ұлттық өнерінің бірі. Қолөнер осындай киелі өнерді насихаттап жүрген қаламызда қолөнер шеберлері аз емес. Яғни бүгінгі күні ұлттық өнерге ден қойып, қазақтың ұлттық салт-дәстүріне жалпы қолөнеріне деген қанатын кеңге жаюына үлес қосып жүрген шеберлеріміз аз емес. Сондай шеберлердің бірі жалпы көркем еңбек сабағының ұстазы, қолөнерден үздік туындылар жасаудың авторы, яғни Күнсұлу Чумабекованың жұмыстарымен таныстыратын боламыз. Армысыз, енді бүгінгі сіздің шеберханаңызға келіп қалдық. Жалпы сіздің жұмыстарыңыз қазіргі таңда көз қуантады. Енді жалпы осы қолөнерде жүргеніңізге де біршама жылды қамтыды десек те болады. Енді осы тұста қолөнерге деген қызығушылығыңыз қалай басталды? Кішкентай кезінен бастап мен отбасым, мамам, апайым осындай қолөнермен жұмыстарымен өздері айналысып жүргенде, мен кішкентай кезінен бастап қызығушылығыммен қарап, өзім осы нәрселерді мен өзім де жасайым деп, осындай жасай алам, содан кейін өзім соған келдім. Жалпы енді осы қолөнерде жүргеніңізге қанша жыл болды? 14 жыл болды өзім айналысып жүргенім. Былай бұрыннан бастап өзім ерекшені тоқып жүрдім, кішкентай балалардың киімдерді тоқып отырғам, кесте, содан кейін құрақ көрпе де жасағанбыз. Жалпы көбінесе оқушылармен бірге қандай қолөнер бұйымдарын жасайсыздар? Көбінесе оқушылармен біз қазір бұйымдарды жасаймыз, фетардан жасаймыз. Содан кейін бойтұмар деп айтқанда соны жасаймыз, содан кейін қоржындарды жасаймыз, содан кейін бисермен әшекелейміз, сондай жұмыстар. Жалпы бойтұмар, жалпы бисерден жасалатын жұмыстар көп уақыт алады ма? Былай қарасаң, көп уақыт алады, иә. Оны көп уақыт отырасың. Бір жаңа мен сізге айтып кеттім, ана сумочка жасағанда, сумка жасағанда біз оны 4-5 күн ішінде жасағанбыз. Жалпы енді осы қолөнерге бағыттап, үйретіп жатқан ұстаз болғандықтан, жалпы оқушылардың да қызығушылығы ерекше шығар. Ой, қыздарын ерекше, иә. Олар бәріне үйренгісі келіп тұрады. Сонда бос уақытында жүгіріп келеді. 5 минут болса, 10 минут перемен үзілісте олар жүгіріп келіп, осында бізде осындай машинкалар бар, тігін машиналары бар. Соған келіп, өздері бір нәрсені тігіп үйреніп кетеді. Жалпы енді қолөнер, ұлттық өнер деп жатырмыз ғой. Жалпы осы тұста қазіргі таңда осы қолөнерден жеткен жетістіктеріңізге де тоқталсақ. Бізде халық олимпиада болғанда, қазір Юспекова Инабат бас жүлде орында алды. Содан кейін бізде тағы да болған құрақ көрпені жасағанда біз бірінші орын алдық. Ол бізде Советханова Мадина алды. Яғни бірге жасадыңыздар? Бірге жасадық, иә. Жалпы ол жұмыстың ерекшелігі не болды? Анда оюлары күн болды. Ою 4-5 сегментін оюлары болған. Ал ол жұмысты жасауға қанша уақыттарыңыз кетті? Ол жұмысты жасағанда бізде 5 күн кетті. Ол гипстен жасалған асты, ағашты оны кептіру керек болған. Содан кейін оны бояғанда, боюды гуашпен бояғанда ол бір күн алады уақытты. Жалпы енді қолөнер бұйымдарының да, жалпы қолөнердің де өзіндік ерекшелігі бар ғой. Жалпы осы қолөнерге бағыттап, осы өнермен жүрем деген жандарға қандай кеңес айтар едіңіз? Қазір кішкентай қыздан бастап, осындай қолөнерге үйреніп жүргені өзінің болашағына керек нәрсе деп мен өзім ойлаймын солай. Жалпы енді көбінесе қолөнердің де түрлі салалары бар. Мысалы, тоқыма тоқу, ағаштан түрлі бұйымдар жасау деген секілді. Енді осы тұста жалпы тоқу өнерінің де ерекшелігі бар ма? Ойыншықтар біз тоқығамыз. Ойыншық бір ерекше жұмыстары. Содан кейін 5-ші класстан бастап біз енді ілмек бізбен үйреніп жүргенде бас киім,
Я соңғы мойнына тағатын шарф, сондай қыздар қызығып тоқып отырған. Жалпы енді жіптерді де таңдау өте маңызды шығар. Жіптер я ол қалыңдыққа байланысты. Түске қалыңдыққа байланысты. Жұқа да бар, қалыңда бар. Соған тоққанда біздерде әртүрлі болады. Біздер қалың болса біз қалың біздерді аламыз. Жұқа болса ол бізде жіңішке. Bizler болады. Ал енді біздің алдымызда машинка тұр екен. Машинканың да қолдану әдісі мен жалпы көрсетіп кетсеңіз, бұны қалай қолдану керек негізгі? Қолдануға негізгі? Қауіпсіздік шарасы бар ма жалпы? Қауіпсіздік ережені, иә. Ең бірінші қауіпсіздік ережені біз білу керекпіз. Неге? Мына жерде ине де бар бізде, инемен. Сонда гимна тоққа қосылады. Сонда тоқпен де балалар абайлап отыру керек. Сөйтіп мына жерде жіпті байқау керек, оның мына жерде оралып кетеді. Қатты бізде мына жерде педаль бар, ол педальге қатты басып кетсең, мына жіп қатты айналып кетеді. Содан кейін осы қауіпсіздік ережеге қосылды жатады бізде. Содан кейін отырғанда 20-30 сантиметр машинкада кішкене ары қарай отыру керек. Бірге оқушылармен осы қолөнерге бағыттап үйреткендіктен ұстаздың да еңбегі зор. Енді осы тұста ұстаз бен шәкірттің арасындағы байланысқа да тоқталсақ. Балалар көбінесе осында ертерек келіп, сабақтың алдында бір кішкене нәрселерді үйренейік деп кіреді. Өзімен бірге немесе тоқыма жіптерді алып келеді біздермен. Содан кейін сурет дәптерді әкеліп, содан кейін ойларды осында құрастырып, ойларды бір жаңадан ойларды шығарып отырады. Геометриялық немесе космогониялық фигуралардан алып, сондай ойларды жасап, өздері қиып, сонан кейін келесі келгенде олар матаны әкеліп, соған бастырып, ары қарай жұмыстарды біз жалғастырып отырамыз. Тамаша. Жалпы енді көркем еңбек сабағының балаға маңыздылығына да тоқталсақ. Көркем еңбек сабағы ең бірінші өзіне қызмет көрсету. Сонда сабағында біз не үйренеміз, ол бізде ертең болашақта керек нәрсе. Күнсұлу ханым, сіздің қолыңыздан шыққан ерекше туындылар тамсандырады. Өте қолөнер шеберліктің ерекше бұйымдары бұл қазіргі таңда өте өзекті мәселеге айналған. Енді осы тұста сіздің қолыңыздан шыққан туындыларды таныстырып өтсек. Жақсы. Міне, осы жерде мен көрсетем келіп тұр. Осындай тостақан деп аталады. Біз мынаны жасағанбыз фетрдан, содан кейін бархат ойларды алып, мына жерде тоқыма жіп, осыны ең ерекше осы біздің жұмыстары. Содан кейін мынандай бізде сөмке. Мынау тура солай фетрдан жасалынған, кестеленген, мына жерде қазақтың ою. Ерекше жұмыстары осы жасалынған бізде ағаштан бисерден. Бисерден ағаш. Осыны бисерден бисер, сым, содан кейін мынау бізде астында тұрғаны, ол гипстен істелінген ағаш жасалынған. Мынандай сөмкелер. Қазір осы заманға бізде талабына сай, осы көбінесе жас қыздар осындай сөмкемен пайдаланады. Міне, мына жерге біз келсек, мына жерде бізде тоқыма. Осы мына тоқымаларды ілмек бізбен тоқылады. Әртүрлі түсті жіптерден алынады, тоқыма жіптерден. Мынау кесте бойынша біз тоқып шығамыз. Сізден шеберлік сағатын сұрасақ, жалпы бір бойым жасап көрсетсеңіз, оның жасалу ерекшелігін, жалпы қандай құралдар қолданасыз? Соған да тоқталсақ. Бүгін мен сізге көрсеткім келіп тұр. Үй томар. Оны қалай біз жасаймыз? Ең бірінші бізге керек болады мынандай фетр. Фетрді жасаймыз. Содан кейін ішіне салатын бізде синтепон керек болады. Екі түсті бізде тоқыма жіп, содан кейін ою. Ою біз алдық. Осы ою керек болады. Содан кейін қайшы, желім. Айтылады қыстық желім. Қайшы міне мына жерде тұр, сызғыш, осы содан кейін бізге машинка керек болады. Осы құралдар маған керек болады, содан кейін мен осындай үй томарды жасап сізге көрсетіп берсем.
Жалпы бул бойтумардын эрекшелигине токтолсок. Мисалы, бул сыйды кадесий иретинде де тартууга боло ма? Болот, э. Биз аны осы сәуір айында бизде мектебимизге 60 жылдык болду. Сонда биз 200 дана өзүбүз тигип, сонун кийин сый иретинде конокторго таратып бергенбиз. Конактар дегенде ол бизде жумуш тиген кызматкерлер, зейнеткерликке чыккан кызматкерлер, сонун кийин окуучулар осы мектепти бүтүрүп кеткен окуучуларга осындай сый иретинде биз таратып бергенбиз. Онда шеберлигибизди баштасак. Биринчи неден баштайк? Я осы биринчи биз азыр мына фетрди алабыз. Фетрдан биз өзүбүз бир дөңгелек бола ма, үч бурч бола ма, сонан кийин шаңырак ретинде аны кыюуга болот. Бүгүн мен осындай домалакты алам, шемберди. Сонан кийин осында синтепон. Осы синтепонду мен ортасынан осылай салып, аны машинкамен тигип чыгамын. Но сонун алдында мына эки түстү жипти алып, мен илгичти жасау керекпин. Аны бойтума тумарды биз илүү керекпиз. Илгичти алганда, мына менде сызгыч тур. Осы эки түстү алганда мен алам 20 сантиметр. 20 сантиметр алып, аны кыйып, сонун осындай кичкентай илгичти жасап чыгабыз. Осы экиүндү биригип алсак, мына жерде кичкентай бир бау жасайбыз. Бауын жасап, сонун кийин эки жактан осы мына жибинди орап чыксак, аны ораганда ал бизде кичкене оранылуу керек. Сонда ораганда 15 рет оралып чыгабыз мине. Яғни берік болу үшін, е? Ие, есе. Мине осындай. Мине осылай орап чыктық. Осы бізде ілгіш болады. Мында ілгішпен. Сонгин на машинка отырғанда осында ортасына табамыз. Ортасын тапқанда мына карандашпен белгілеп қоямыз мына жерде ортасы. Ол бізде мына жерде ілгіш болады. Ілгіш. Бекітеміз, е? Бекітеміз, е. Осыны бекітіп, содан кейін осын синтепонды саламыз ортасына. Екінші жағынды осылай біз жабамыз. Машинкамен біз мына жерде абайлап бастырамыз. Бастырамыз, е. Тігіп шықтық. Осындай домаға бізде шықты. Енді біз мына жерде ойын алып, ойын ортасынан оны бекітеміз. Бекіткенде біз оны ыстық пистолетпен оны жұмысында істейміз. Желім қызылды. Енді осыны біз жабыстырып шығайық. Желімді ойуға. Ойуға біз оны желім дейміз. Жалпы бұл оюдың түрін не тоқталып кетсек? Бұл қандай ою түрі? Мына жерде бізде қошқар мүйіз. Сонан кейін гүл. Осындай оюларды алып, сегмент бойынша, пропорция бойынша жасағанбыз. Я қымбатты көрермен, бірнеше сағаттың ішінде Күнсұлу ханымның қолынан ерекше қолөнер бұйымы шықты. Яғни бұл бойтұмар. Күнсұлу ханым, өзіңізге алғыс білдіреміз. Ұлттық өнерді дамытып, бүгінгі күні жалпы оқушыларды да осы қолөнер бұйымына да қызығушылығын арттырып жүрсіз. Өзіңізге тек сәттілік тілейміз. Еңбегіңіз табысты, жемісті болсын. Я қымбатты көрермен, осымен бойтұмар хабары аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жалпы біздің ұлттық өнеріміз, ол біздің барымыз. Біздің қолөнерді
biz de damıtpasaq, qol öner şeberleri damıtpasa, bul qol önerge de sorans bolmaush edi. Sondıqtan da ulttıq önerge den qoyınızlar, ulttıq önerdi damuına üles qosınızlar. Barlığımız ulttıq önerdin janaşa dengeyine köterilüne öz ülesimizdi tamşıday bolsa qosayıq.